мен өз басымда болған жағдайды, өткен жағдайды қазір сіздерді көргендей көріп тұрмын мен. Мына чешендерді аш-жалаңаш Сталинді мисал атқан жер аударды. Мына қазақтар айналайын қазаққа, ойбай өзіміздің бауырларымыз екен деп, өз балаларын ескі жаққа жатқызып, мына мені Шедаев Қидырабыұлы көзімен көріп, қолымен ұстаған адаммын. Сонда Шәкен деген нені ескі жаққа жатқызып, мені төрге жатқызды. Келген жылы әке-шешем қайтыс болды. Жетім қалдым. Еш қайда барғам жоқ. Қазақ мисал айтқанда халқына енді рахметім шексіз. Жеткізе алмайым. Қанша рахмет айту керек болса, соған жеткізе алмайым тілімменен. Мына Құдай көріп тұр. Мен көңілімде де, миымда да, жүрегімде де бар жағдайды осылай мен шындықты айтып тұрмын. Құдайым оңласын, аспанымыз ашық болсын, жұлдызымыз жарық болсын. Қазақстанның көк туы өмір бақи, өшпейтіндей бәленбай жыл желбіреп тұрсын. Өлгенге иман, тіріге береке беріп, әр уақытта айналайын қазақтар өсе берсін. Аллах акбар.